Олымдай аусыз өлтіргендер неге жазаланбай жатыр? Редакциямызға оңтүстік Қазақстан облысынан арнай келген Ақшаштана осы сауалына жауап іздеп сенделіп жүр. Айтуынша Алматыдағы Galaxy түрік фирмасында бригадир болып жұмыс істейтін 21 жастағы ұлын әріптестері тонап азаптап өлтірген. Алайда оқиға орнында уақытында жеткен полиция қызметкерлері қанды қолып қарақшыларды құрықтап үлгермеді. Әлі күнге қамауға алмай жатыр деп марқұмның анасы ашынып отыр. Жан түршігерлік оқиға осы жылдың 9-шы ақпанда Алматы іргесіндегі Қайрат ауылындағы мына үйдің ауласында болған. Марқұм Самат Тәжібаевты бірге жұмыс істейтін әріптестері осы ауылда өздері жалдап тұратын пәтерге арнайы шақыртып алғызыпты. Артынан белгілі болғанда олар Саматтың банктен 1,5 миллион несие алған және несие карточкасының өзінде екенін алдын ала біліп алған көрінеді. Дос баласымен келген екі жігіттің бірін пәтерді күтіп отырған күдікті топ аяусыз зорып пышақтап өлтірген. Қылмысты іздестіру барысында осы қылмысқа қатысы бар күдіктіні 1981 жылы туған азамат ұсталып қамауға алынған. Пас удостоверениесін сосын карточкасын алған. Сөйтіп бір баланы бұйырады бар. Саматтың карточкасында қанша ақша болса, нөмірін барлығын біліп алып, карточкасына ақшасын алдырады. Қандығол қарақшылар марқұмның есеп шоты бар карточкасын қолға түсіргеннен кейін оның денесін өртеп жағып жібермек болады. Бензин қойып жаға бергенде оқиға орнына полиция қызметкерлері жеткен. Алайда олар қылмыскерлерді құрықтап үлгермепті. Марқұмның жақындарын ашындырып отырған осы жағдай. Полиция жетіп келеді. Сол жерде келіп жаңағы біреуін ұстайды, қалғандары қашып кетеді. Оқиға болған жер осы 21 жастағы жігіттің соңғы демі таусылған жер осы дейді. Бірақ оқиғаның қалай болғаны және ол күні қан оқиға қанша адамның қатысқан туралы мұндағылар тіс жармайды. Тіпті қай үйдің есігінің алдында болған туралы көршілер қандай да бір комментарий беруден бас тартып отыр. Ал құқық қорғау қызметкерлері болса, негізгі күдіктінің бірі ұсталды, екіншісі іздеуде дейді. Тергеу жұмыстарының толық аяқталмауына байланысты кейбір деректерді ашып айтқан жоқ. Ирина Савичан, Зарина Табулхаиров, Информбюро 31 арна, Алматы облысынан.